Hi guys, how do you feel today? Welcome to my YouTube channel. Сіздермен бүгін workbook'тағы 10-шы беттегі бірінші тапсырманы талқылайтын боламыз. Тапсырмада filling, attraction, view, will, bottom, landmark деген сөздер берген. Яғни берген сөздермен сөйлемдерді толықтырып шығамыз. Бірінші сөйлемде The London Eye is a huge steel and glass will деген сөзді таңдаймыз. Яғни Лондон көзі орасан зор болат және шыны шолу дөңгелегі. Екінші сөйлемде We have a great view from our windows. Біздің терезелерімізден керемет көрініс көрінеді. Үшінші сұрақта The Eiffel Tower is a famous landmark. Эйфель мұнарасы әйгілі көрнекі жер. Төртінші сұрақта The building is 100 meters from top to bottom. Яғни ғимараттың биіктігі жоғарыдан төменге қарай 100 метр. Bottom дегеніміз төменгі жағы, төмен деген мағынаны білдіреді. Және соңғы 5-ші сөйлемде The British Museum is a popular tourist attraction in London. Tourist attraction дегеніміз туристер аралайтын көрікті жерлер. Британ музейі Лондондағы туристер аралайтын әйгілі көрікті жер. Dear guys, thank you for your attention. Break a leg. Құрметті достар, бұл жердегі break a leg дегеніміз сәттілік деген сөз. Goodbye.